Ал енді заң шығару органнан бір ақпарат, парламент мәжілісінің жалпы отырысында судьялардың тәуелсіздігін кеңейтуді көздейтін заң жобасы мақұлданды. Құжатқа сәйкес, облыстық соттың алқа басшыларының жұмысына өзгерістер енгізіледі. Бүгін оларды тағайындау үшін жоғарғы сот төрағасының ұсынысы керек болса, енді олар байқауға түседі. Жалпы елімізде сот жүйесін жаңғырту жұмыстары қазір белсенді жүргізіліп жатыр. Өткен жылы судьяларды іріктеумен, оларды тағайындауға қатысты пилоттық жобалар жүзеге асырылып, өз нәтижесін берген. Енді мамандар оны заң жүзінде бекітуді ұсынып отыр. Үкімдердің заңды болуы, қарапайым тілде түсіндірілуі және әр уәжге нақты жауап берілуіне назар аударылмақ. Осы мақсатта мықты заңгерлерді судьялық қызметке тарту міндеті тұр. Бұған қоса сот академиясындағы білім сапасын арттырып, судьяларды іріктеу талаптарын күшейте түспек. Қазіргі уақытта өңірлерде татуластыру орталықтары жаппай ашылып жатыр. Сонда адамдар кімге бару керек? Жаңа орталықтарға ма, әлде аталған судьяларға ма? Жалпы мынау соттағы істердің 85% ол мынау азаматтық дауларға қатысты. Біз жасап жатырмыз, татуластыру орталықтарын ашып жатырмыз, сосын кабинеттер ашып жатырмыз. Дегенмен талап арыз болса, соттардың ішінде татуластырушы судьяны, сондай фигураны біз енгіздік.